мынау дәл 31 күні скифтағы очередь. Барлық 31-не продукты алады екен ғой да. 3 сағат продукты алып, очередьке тұрып үйге келіп, манты бастадық. 31 күні обязательно манты или ет асылады, любой үйде. Мына жақта өліп талып, біреуіміз самса, біреуіміз манты жасап атсақ, балының тығылып, билеп жүйен қарсай. Оны билеген ғой беш, мына жаққа келіп, обжора болып, салатты жеп жүр ғой. Одан кейін барлық үйде болатын дәстүр ол столды жасап қою, иә? Пісірген заттарымыздың бәрін столдың үстіне қойып, фруктыды жуып, мантымыз ол уақытта пісіп қойды, оны жақсылап тұрып, салып, ыдысқа столды дайындауға кірістік. Жаңа жылдық көңіл-күйді әркім өз үшін жасап алады. Ой, бұрынғыдай емес, жаңа жылдың новогодний настроение жоқ десеңіздер, жүре бересіздер сөйтіп. Ал мына видеоларды уақытылы салмағаным үшін әрине кешірім сұраймын сіздерден. Өзім де ялып-ялып зорға салып тұрмын. Арасында осындай адами ақаулар болып тұрады, нече? Жұмыла көтерген жүк жеңілдеп, барлығымыз мерекелік дастарханда жасап қойдық. Осы жаңа жылда барлықтарыңызға тек жақсылық тілеймін. Ең басты деніміз сау, жақындарымыз қасымызда, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. 2024-тен күтер жақсылығым өте көп.